Кентау қалалық ауруханасында алғашқы гемодиализ орталығы ашылды. Бұған дейін бүйрек ауыратын науқастар ем үшін Түркістан қаласына барған болса, қазір жергілікті ауруханада ем алады. Онда бүйректі тазалап, ағзаның жұмыс істеуін ретке келтіретін заманауи алыптана аппараты алынған. Орталықта 8 дәрігер бір уақытта 50 науқасқа дейін ем-дом көрсет алады. Қазіргі таңда 18 науқасқа медициналық көмек көрсетілуде. Гемодиализ бөлімінде 8 қызметкер бар. Олар орталық меңгерушісі, операциялық менеджер, дәрігер-нефролог, аға мейірбике сынды мамандар. Созылмалы бүйрек ауруы кезінде гемодиализ емін науқастар аптасына 3 рет 4 сағаттан алады. Аппарат арқылы бүйрек тазарып, қан айналым реттелет. Бүйрек ауруымен келген науқастарға қалалық реанимация бөлімі тәулік бойы жұмыс істейді. Бірінші 42-ден бастап активті жұмыс істеп келе жатырмыз қазіргі таңда. Қалдап атқан науқастар саны 18, максималдық күшіміз беретін 36 адамға дейін қызмет көрсете аламыз. Аппараттар санына келетін болсақ 6 аппарат, жаңа заманауи технология сәйкес, Биброн Диалог Плюс деген аппараттары, дүниежүзілік аренада жалпы дүниежүзілік тәжірибеде қолданып атқан 120 жылдық тарихы бар аппараттардың бірі. Қазіргі таңда науқастар Түркістан қаласына барып алмай, өзіміздің қаламызда емін алып жүр. Орталықта емдеу әдісінің бұл түрінен өзге науқастарды үйінен алып келіп, қайта үйіне апарып тастау қызметі де көрсетіледі. Жанар Әуез, Жалғас Жаңаберген, Айға қоғамдық телеарнасы.